24 кезеттегі фактчек. Бүгінгі бағдарламада. Мемлекеттен төленетін жәрдемақылар туралы тағы бір жалған ақпарат. Ақ бөкендерді атуға рұқсат берілгені рас па? Абайлаңыз, алаяқтар, энергия сбыт қызметкерлері алматылықтарға ескерту жасады. Картоптағы пестицидтер ескі фейк желеде қайта тарады. Желеде қазақстандықтарға әлеуметтік қордан қаржы төленетіні туралы жалған ақпарат тарауда. Жазбада 1949 жылмен 2013 жылдар аралығында дүниеге келген адамдарға 70 000 теңгеден өтемақы аударылады делінген. Өтемақы алуға үлгеру үшін сілтеме арқылы өтіп 20 қыркүйекке дейін өтінім беру керек. Белгілі бір күнді көрсету адамдарды сілтеме арқылы өтуге итермелейді. Алайда мемлекеттік органдардың бірде-бір ресми порталында мұндай төлем туралы ақпарат жоқ. Хабарламада айтылғанда елімізде тек төлемдермен айналысатын бірде-бір әлеуметтік қор жоқ екенін білген абзал. Мұндай жалған ақпараттар желіде жиі пайда болады. Сондықтан күмәнді ресурстарға жеке деректеріңізді енгізбеңіз. Алаяқтар оларды жеке мақсатта пайдалануы мүмкін. Қазақстандық кәсіпкер Германиядан келген туристерге ақ бөкендерді атуға лицензия берілгені туралы ақпарат таратқан. Ол әлеуметтік желіде неміс тіліндегі шақырту жазылған бейнемен бөліседі. Ақ бөкендердің популяциясы қалпына келгендіктен шетелдіктер аң аулау үшін лицензия сатып алуға шақырылды делінген. Айта кету керек, таралған бейнеде аң аулау маусымы 42-тен қарашаға дейін өтетіндігі айтылған. Сонымен қатар бейне жазбада турдың орны, бағасы және шарттары да айтылған. Алайда 18 қыркүйекте мәжіліс алаңында экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев бұл ақпаратты жоққа шығарды. Ақбөкенді атуға лицензия берілмейді. Бұл жануар және ешқандай лицензиялар туралы айтуға болмайды. Оның үстіне немістермен мүлдем байланысымыз жоқ деп атап өтті министр. Бұл ретте басқарма басшысы министрліктің де орман шаруашылығы комитетінің де лицензия берумен айналыспайтынын баса айтты. Сонымен қатар министр ведомства Қазақстанда ақбөкендерге әуесқойлық спорттық аңшылық мәселесін қарастырып жатқанын айтты. Өткен жылдың 90 айында халықаралық табиғатты қорға одағы ақбөкеннің жойылу қаупы жоғары санатынан жойылу қаупы аз санатына ауысқанын жариялаған болатын. Бұл Қазақстандағы киік санының көбеуіне тікелей қатысты. Айта кетейік, ақбөкендерді сақтау бойынша қазақстандық жоба Ханзада Уильям сыйлығына ұсынылған болатын. Алтын дала бастамасы жыл сайынғы Эрс Шоу сыйлығының үздік 15 финалисті қатарына енді. Алаяқтар Алматы энергосбыт компаниясы атынан алматылықтарға телефон соғуда. Ұйым олардың тек қарыз берешегі үшін хабарласатынын айтып, тұтынушыларды ескертеді. Ресми түрде еске саламыз, Алматы энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестері қызметкерлері жылжымайтын мүлік иелерімен электр энергиясы мәселесінде тек қана берешек бойынша байланысады. Оператор әрдайым өзін таныстырады, қарыз сомасын хабарлайды және төлем жасалмаған жағдайда электр қуаты өшіру туралы ескертеді делінген ұйым хабарламасында. Сонымен қатар компания электр есептегіштерін тексеру немесе ауыстыру бұл электр желілері иесінің жауапкершілік аймағына кіретінін еске салды. Сондай ақ мұндай мәселелер бойынша хабарламалар көбінесе жазбаша түрде жіберіледі. Ақшта Макдональдс желісі үшін өсірілетін картоп сортын өсіруде олы пестицидтер қолданылады. Бұл көкөністің сыртқы түрін бұзатын жәндіктерді жою үшін жасалады екен. Айдоха фермерлері пестицид шашқаннан кейін 5 күн бойы картоп алқабына бармаған көрінеді. Бұл шетелде таралып бастаған ескі фейк. StopFake порталы ақпараттың негізгі дерек көзін тапқан. Ол журналист Майкл Полының 2013 жылы Лондонда RSA House іс-шарасында сөйлеген сөзінен кейін шықты. Астайындауға тоқтала келе ол Макдональдс тағы картоп туралы айтады. Және оны өсірген кезде қауіпті метамидофос пестициді қолданылатын мәлім дейді. Шындығында бұл пестицидтің пайдаланылмайтынына көп уақыт болған. Еуропалық одақта 2008 жылы, ақшта 2009 жылы оны қолдану тоқтатылды. Кейін Майкл Полының 1990 жылдардағы есептерге сүйенгенін айтқан. Осылайша картоп өсіруде қолданылатын зиянды пестицид туралы тараған ақпарат жалған болып саналады.